20-ға жоқ Ақтөбелік волонтер баспанасы жоқ көппалалы отбасына үй тұрғызып жатыр. Студент жастардың қарымды қызметіне қарапайым тұрғындар мен кәсіпкерлер де қол ұшын беруде. Бірі қаржылай қолдау көрсетсе, енді бірі қажетті материалдарын және жұмыс күшін бөлген. Мақсат құрылысты көп созбай мұқтаж отбасына табыстау. Себебі 6 жан тұратын шағын баспана әбден тозған. Мен бәрін шу беріп тұрамыз. Мен құртқыны қойып қоям, бұлай алмаймын мына жерде. Өткені жел соғат ана есіктен. Мен бәрін бітейміз. Естана түбеден су ағады. Бар болғаны 20 шаршы метр жер, 4 баласы бар ерлі зайыптың баспанасы. Ас үйі де жатын орны да осы. Келіп тұрған ауыз суы мен жылуы жоқ болса да, отбасының осы 4 қабырғадан басқа барар жері жоқ. Бау-бақша ұжымындағы бұл алақандай үйді жалдап тұрып жатқандарына да 7 жылға жуықтаған, әрі әбден тозып, жарамсыз күйге жеткені көрініп тұр. Қиналып кеттік енді. Қыста салқын, жазда ыссы. Кенім кішкене ауырады, мына жағдай. Дұрыс болмағасын қайта-қайта үстіне жарасы шыға береді. Мен тапқан табысымның көбісінің жартысы соның дәрісіне кетеді. Бір жаққанда 5000 теңге аламын дәріні. Тамағы бар, балдардың киімі бар. Сол табысым не, былай тартсам да жетпейді, былай тартсам да жетпейді. Жұмысбасты Қызғалдақ Еркешеваның табысынан өзге отбасының кірісі жоқ. Отағасы қала тұрғыны ретінде ресми тіркеуде болмағандықтан тек маусымдық істерге ғана тартылуда. Жағдайы мүшкіл жанұяның жанайқайы әлеуметтік желіде тараған кезде еріктілер қолдау көрсетуді ұйғарған. Отбасының халін біліп, бірден басты мәселесін шешуді қолға алыпты. Ауланың бір бұрышынан 6 жанға лайықты етіп үй тұрғызуға кірісті. Іргетасын қалауға жеке қаржысын салса, қалған бөлігіне көпшілік қол ұшын созған. Осы қасиет Рамазан айында барлық халықты, басқа жастарды да, барша ақтөбеліктерді осы қайырымдылық шараға шақырдық. Басқа да ірі кіші компания кәсіпкерлер бар. Солардың барлығы да өздерінің қолдарынан келгенше ақшалай және де жабдықтармен де көмектесуде, ағаштарын алып беріп. Еріктілерден өзге бұл игі іске көршілер де көмекке келген. Асарлатқанның нәтижесінде құрылыс қарқынды жүріп келеді. Дегенмен шатыры мен есік терезесін алу үшін әлі де қолдау қажет. Баспана салуға белсене кіріскен студент жастар көмектің боларына үмітті. Әрі толық аяқтап, газ бен су желісін де кіргізіп беруге үміттеніп отыр. Сондай-ақ бұған дейін бау-бақша учаскесін сатып алуға талпынған отбасына құжаттарын рәсімдеуге көмек көрсетпек. Көбіне кезек кесіп келеміз. Мысалға алдыңғы кезде ракушевтар үйді құрастыруға 10 шақты адам келетін болса, қазір 3-4 адам келіп көмектесіп жатырмыз. Бұл кезде қазір үйдің шатырын жабуға көмектесеміз біз. Енді келесі жетілерде басқа адамдар келеді. Құрылысты ешқандай тоқтатпаймыз, барынша тезірек бітіруге тырысамыз. Бүтіндей бір отбасына баспана тұрғызып жатқан еріктілер бұл қайырымды істерін дәстүрге айналдырмақ. Ал өткен төтенше жағдай кезінде 70 отбасына азық-түлік жеткізіп, 500-ден аса қолдан тіккен бетперделерін тегін таратқан. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.